Бір күні бәрін артқа тастап, жаңа өмір бастағын келді ме? Бақыт, тыныштықпен мағына іздеп, қала шуы мен күйбең тіршіліктен қашып кеткің келген сәт болды ма? Бұл дәл сондай адамның оқиғасы. Өз Феррарисін сатып, Хималайға жол тартқан миллиардердің рухани ояну жолы. Бұл Робин Шарманың әйгілі кітабы өз Феррарисін сатқан монах туралы әңгіме. Бүгін мен саған өміріңді мәңгі өзгерте алатын 7 қағиданы айтамын. Бастамас бұрын арнаға жазылып, осы видеоға лайк басуды ұмытпа. Бұл арнаның дамуына үлкен қолдау. Ал енді кеттік. Егер бір күні сен сонша еңбектеніп жеткен барлық жетістіктер кенеттен мағынасын жоғалтса ше? Байлық, билік пен атақ қуғаның саған қуаныш емес, тек шаршау мен бос сезім әкелсе ше? Бұл Джулиан Мантлдың оқиғасы. Сырт көзге бәрі мінсіз көрінетін табысты, танымал заңгер. Ол бай, беделді, көпшіліктің құрметіне бөленген. Бірақ сол жылтыр бейненің артында күйзеліске батқан, табыс жолындағы тоқтаусыз жарыстан шаршаған адам жасырын еді. Бір күні бәрі өзгерді. Толы сот залында Джулиан кенеттен құлап түсті. Оның жүрегі де, жаны да енді бұл өмір салтының ауырлығына шыдай алмады. Ол сәт оның өмірін түбегейлі өзгертті. Содан соң шынайы рухани өзгеріс жолы басталды. Джулиан бәрінен бас тартты. Ол өзіне қымбат қызыл Феррарисін де сатып Гималайға сапар шекті. Онда ол Сивана даналармен кездесті. Бұл ғасырлар бойы бақыт пен өмірдің мәнін түсінген ежелгі монахтар қауымы еді. Джулиан не үйренді? Ол өмірін қалай өзгертті? Ең бастысы, сол сабақтарды сен өз өміріңде қалай қолдана аласың? Бұл аудио кітапта біз Джулиан тапқан 7 терең қағиданы талдаймыз. Бұл сабақтар саған ішкі тыныштыққа, табысқа және шынайы мағыналы өмірге жетуге көмектеседі. Менен айырылма, біз өміріңді түбегейлі өзгертуі мүмкін мәңгілік даналықтарды бірге ашамыз. Мен есеңгіреп қалдым. Сенер емес едім. Кезінде сот залын сөзімен баураған, елдің ең мықты заңгерлерінің бірі болған адам қазір жерде жатыр. Джулиан Мантл. Бір кездері табандылығы мен сәнді өмірімен танылған заңгер енді әлсіреп әрең дем алып жатыр. Сәт сайын бәрі тырысып оны аман алып қалуға жанталасса да ештеңе көмектеспеді. Мен орнымда қатып қалдым. Жоқ, бұл мүмкін емес. Ол осылай кете алмайды деп ойладым. Өмірін өз қолымен құрған, тағдырын ерік күшімен жазған адам қалайша осылай әлсіз күйге түсті? Табыс империясын нөлден тұрғызған адам неге кенеттен құлады? Мен Джулианды 17 жыл бойы танимын. Оның заң фирмасына алғаш келген сәттен бастап оның әлеміне тартылып кеттім. Уақыт өте жақын досқа айналдық. Бірақ қазір жерде жатқан оны көріп, мен көз алдымдағы бейнені бұрынғы Джулианмен салыстыра алмадым. 17 жыл бұрын ол тоқтаусыз болатын. Көзінен от шашып, бәрін бақылауда ұстағысы келетін. Барлығы тек оның айтқанымен жүруі керек еді. Ол мені де жайдан жай таңдамаған шығар. Мен ол кезде Гарвардты жаңа бітірген, тәжірибесіз жас заңгер едім. Бірақ ол менде бір нәрсе бар екенін байқады. Джулианмен жұмыс істеу мәртебе еді. Сырт көзге қатал, беделді көрінгенімен ішкі жан дүниесінде нәзік, сезімтал адам болатын. Балаша пәк көңілі бар еді. Оның өмірі мінсіз көрінетін, сәнді үй, жарқыраған қызыл Феррари, көптің қызғанышын тудырған атақ. Бірақ ішінде бір бос кеңістік бар еді. Барлығы бар болса да, жанын әлдене кемшін сезім кернейтін. Ол ешқашан тоқтай алмады, сәт сайын бір нәрсені іздеп, бірақ таба алмай жүрді. Нені іздеді екен Джулиан? Неліктен ешқашан риза болмады? 40-тан аса да әлде қайда үлкен көрінетін. Тұрақсыз өмір салты оның жанын шаршатты. Күлкісі сирек естілетін болды. Бірде ол маған мойындаған. Заңға деген құштарлығым сөнді, деді ол. Енді міне, ол жерде жатыр, жүрек талмасынан құлаған күйде. Бұл тағдырдың ескертуі еді. Джулиан бір кезде заңгер болуды адамдарға көмектесу үшін қалаған. Әділдік үшін күрескісі келген. Бірақ жолда бәрі өзгерді. Байлық пен бедел оның басты мақсатына айналды. Оның жанындағы бос кеңістік жай шаршаудан емес, әлде қайда терең нәрседен туындаған еді. Мен оның ішінде көптен бері жасырын бір сыр бар екенін сезетімін. Фирмаға жұмысқа кірмей тұрып, мен білмейтін бір оқиға болған екен. Өте терең, өмірін түбегейлі өзгерткен бір жағдай. Бұл туралы ешкім ешқашан сөйлемейтін, тіпті тыйым салынған тақырып сияқты еді. Бірақ енді оның бәрі маңызды емес болатын. Менің қымбат досым, ұстазым Джулиан ес-түссіз күйде менің көз алдымда жатты. Әдеттегідей, мен ештеңе істей алмадым.
Джулиансыз біздің фирма әлсіреп қалғандай болды. Оның орнын ешкім толтыра алмады. Жедел жиналыс шақырылды. Сол жиналыста айтылған сөздер менің жүрегімді шайқап өтті. Бірінші хабар бәріміздің қорқынышымызды растады. Джулиан Ментел ауыр инфаркт алған, жағдайы өте ауыр. Бірақ келесі сөздер менің есімде мәңгі қалды. Өкінішпен хабарлаймыз, Джулиан Ментел фирмадан біржола кету туралы шешім қабылдады. Мен әрдайым Джулианды бәрінен жақсы білемін деп ойлайтынмын. Бірақ шын мәнінде мен оның өмірінің тек бетін ғана білген екенмін. Оның өмірі өзіне тым ауыр болғанын сезетінмін. Бірақ ол бәрін тастап кетеді деп ешқашан елестетпеппін. Дегенмен бұл шындық еді. Елдегі ең дарынды заңгерлердің бірі өз мансабынан мәңгі бас тартқан. Сол күннен бері 3 жыл өтті. Қазір мен білетін жалғыз нәрсе, ол өз керемет үйін, сүйікті қызыл Феррарин сатып, үнемі іздеген рухани тыныштықты табу үшін Үндістанға кеткен. Бәлкім өмірінің шынайы мәнін іздеп кеткен болар. Бұл 3 жыл мені де өзгертті. Мен отбасымның баяу өмір сүрудің және өмірдің шын мәнінде маңызды сәттерінің қадірін түсіндім. Бірақ мен бәрі орнына түсті деп ойлаған сәтте, тағдыр мен үшін тағы бір тосын сый дайындап қойыпты. Бір күні 30-дар шамасындағы бір жас жігіт кеңсеме кірді. Әдетте мен келген қонақтарға көп уақыт бөле бермейтінмін. Бірақ бұл адам ерекше еді. Оның бойынан бұрын соңды көрмеген бір тыныштық пен бейбіттік сезілді. Бетінде нұр бар, жүзінде сенімділік пен сабыр бар. Мен оның неге соншалықты әсер еткенін түсінбей тұрғанда, ол сабырлы, бірақ нық үнмен сөйледі. Қонақтарына әрқашан осылай қарайсың ба? Тіпті саған сот залында шеберлік үйреткен адамға да ма? Оның дауысы жүрегімнен өтті. Жоқ, бұл мүмкін емес, бұл шынымен Джулиан ба? Көзіме сенбедім. Алдымда тұрған адам мен таныған Джулиан Ментел емес еді. Бұл мүлде басқа адам. Өзгерген, тазарып жаңарған адам. Сол сәтте мені түрлі эмоция кернеді. Бұлай болуы мүмкін бе? Кеше ғана өмірден шаршап қажып титықтаған адам енді менің алдымда жасарып, қуаттанып, тіпті нұрланып тұр. Бір сәт үнсіз қалдым. Бірақ көз алдымдағы шындық айдай анық еді. Бұл өзгерген Джулиан Ментел. Одан сондай бір жарық, сондай бір рухани күш тарайтын. Дауысы жұмсақ, балдай жылы еді. Көздері бұрынғыдай қажыған емес. Енді оларда анықтық пен мақсат тұр. Оның тұтас болмысынан тыныштық пен үйлесім сезілетін. Мен өз-өзіме сұрақ қойдым. Осы 3 жылда ол не істеді? Оны осылай өзгерткен не нәрсе? Тағы да Джулиан мені таң қалдырды. Ол Гималай тауларында не тапты? Мәңгілік өмірдің эликсирін бе? Әлде жастықтың құпия бұлағын ба? Бұрын шаршаған, өмірдің ауыртпалығына тұншыққан адам енді құдды Құдай нұрмен жарқырап тұрғандай. Ол сол адам екеніне сену қиын болды. Осы 3 жылда ол қайда болды? Не істеді? Оны осылай өзгерткен не күш? Мен сұрақ қоюға да үлгермедім. Джулиан менің ойымды көзімнен ақ оқып қойғандай болды. Сабырлы, бірақ сенімді үнмен ол былай деді. Мен елес қуып өмір сүріппін. Нағыз бақыт пен мәнді өмірден алыстап кетіппін. Жүрегім сыр бергеннен кейін дәрігерлер менің тоқтаусыз жетістікке ұмтылысым өз өмірімді қырып жатқанын айтты. Дәл сол сәт Джулиан өміріндегі ең үлкен шешім қабылдаған сәт еді. Ол өмірдің өзін таңдады. Даусынан ерекше шабыт, жаңа қуат естілді. Ол өз сарайын, сүйікті қызыл Феррарин сатып, бәрінен бас тартып, Үндістанға сапар шеккенін айтты. Сапары туралы ол баладай қуанып шабытпен әңгімеледі. Табиғаттың керемет көріністері, қарапайым ауыл өмірі, табиғатпен үйлесім тапқан адамдардың тыныштығы. Мен алғаш рет Джулианның шынайы күлкісін көрдім. Ол өмірден бұрын соңды болмағандай ләззат алып отырды. Саяхат кезінде ол Үндістанның аңызға айналған монақтары жайлы естіді. Олар өз ойы мен денесін толық бағындырған, тіпті уақыт пен қартаюды жеңген адамдар еді. Олардың даналығы адам түсінігінен тыс болатын. Менің таңданысым одан сайын артты. Джулиан сол монақтардың арасында өмір сүріп, олардан ақсыз, пұлсыз өмірдің мәнін үйреніпті. Бірақ оның келесі сөзі мені тіпті сілейтіп тастады. Кашмирдің алқаптарында кезіп жүрген кезінде ол ерекше бір йогимен жолығыпты. Бұл йоги де бұрын табысты заңгер болған, бірақ бәрінен бас тартып, рухани даналық жолына түскен екен. Йоги оған бір тылсым сыр ашқан. Кашмир тауларынан ары, Гималайдың терең қойнауында Сиван атты киелі ауыл бар. Онда әлемдегі ең нұрлы монақтар өмір сүреді. Олар адам денесі мен жанын қатар нәрлендіретін ежелгі білімнің құпиясын ашқан.
Бірақ бір мәселе бар еді, қарапайым адамдар Сивананы өз бетінше таба алмайды. Бұл жер аңыздағы мекен, сырт көзге көрінбейтін қасиетті әлем. Сол сәтте Джулиан не істеу керегін түсінді. Ол еш ойланбастан өміріндегі ең ұлы сапарын бастады, Сивананы іздеу сапарын. Таңның алғашқы шуағымен жолға шықты. Басында бәрі жеңіл көрінді, бірақ уақыт өте келе сынақтар күшейді. Жолдар қауіпті, суық сүйегіне дейін өтіп, азық-түлік таусыла бастады. Бірақ Джулиан тоқтамады, Гималайдың алып шыңдарын жалғыз өзі асып өтті. Мен бір сәт ойланып сұрадым. Барлығыңды тастап кету қиын болмады ма? Джулианның жауабы терең әрі сабырлы болды. Қою ең қиын нәрсе емес еді, ең оңайы болды. Өйткені мен оның орнына шынайы тыныштықты таптым. Ол бірнеше күн бойы Гималайда кезіп жүрді, денесін шегіне дейін сынады. Бірақ ақыры әлсіреді, мұзды жерде құлап түсті. Көзі қарауытып, өткен өмірі көз алдынан өтті. Мен не істеп жүрмін? Мен іздегенімді таба алам ба? Деген күмән санасын жаулап алды. Дәл сол сәтте көз алдына бір бейне пайда болды. Бос, қатыгез таулы далада басқа бір адамның болуы мүмкін емес еді. Бірақ оның алдында қызыл шапан киген бір жан тұрды. Жігерін жинап, Джулиан көмек сұрап айқайлады. Бейтаныс бейне бұрылғанда Джулианның жүрегі толқып кетті. Одан ерекше, тіпті құдайлық нұр тарайтын еді. Ол бірден түсінді, бұл Сивананың монақтарының бірі. Монақ Джулианға терең, түсінікті көзқараспен қарап, бір ғана сұрақ қойды. Сен неге Сивананың монақтарын іздеп жүрсің? Сонда Джулиан бар шындығын айтты. Өткен өміріндегі күресін, мағына іздегенін, рухани жауапқа деген шексіз мұқтаждығын. Барлығын мұқият тыңдаған монақ ақыры келісім айтты. Мен сені Сиванаға апарамын, бірақ бір шартпен. Қандай даналық алсаң да, оны өзіңде сақтама. Әлеммен бөліс. Бұл білімді мұқтаж адамдарға жеткіз. Сол сәттен бастап Джулианның мақсаты өзгерді. Енді оның сапары тек өзіне ғана емес. Басқалардың өмірінде өзгертетін, оларға дұрыс жол көрсететін миссияға айналды. Джулиан таулардың терең қойнауына қарай алып бара жатқан данышпанның артынан ерген сайын жүрегіне тыныштық орнады. Осылайша Сивана деп аталатын құпия мекенге бағытталған сапар басталды. Олар бірнеше сағат бойы бұралаң, қауіпті соқпақтармен жүріп өтті, тік жартастар, тастақты жолдар, шатқалдар. Бірақ кенет табиғат өзгерді, көз алдына ғажайып аңғар ашылды. Бір жағында асқақ Гималай шыңдары, екінші жағында қою балқарағай орманы, көрініс адам қиялына сыймайтын әсем еді. Бұл жер бетіндегі жұмақ секілді көрінді, ешкімнің қолы тимеген, қасиетті, мәңгі тыныштық орнаған мекен. Көп ұзамай, Джулиан ұзақ күткен сәт келді. Данышпан оған қарап жай ғана айтты. Сиванаға қош келдің. Олар орман ішіндегі соқпақпен әрі қарай жүрді. Ауа балқарағай мен сандалдың жұпар иісіне толы. Құстардың сазды үні орманды тербеп, табиғаттың өзі тіріліп, қонағын құшақ жая қарсы алғандай сезілді. Жер бетінде жұмақ болса, дәл осы жер сол еді. Аңғардың тереңіне ине бергенде Джулиан көз алдына ертегіге ұқсас көрініс ашылды. Сивана, айналасын раушан гүлдері қоршаған ауыл. Ортасында ежелгі ғибадатхана, даналық пен тыныштықтың нұрын шашып тұр. Ауыл тұрғындары монақтар. Олардың жүзінен шексіз қуаныш пен ішкі үйлесім көрінетін. Олардың күлкісі таза, жүздері бейбіт. Бұл мекенде уайым деген ұғым мүлде жоқ сияқты. Бұл адамдар ешқашан қиындық көрмеген бе, әлде олар әлем ұмытып кеткен бір ұлы сырды ашқан ба? Джулиан осы жерде біраз уақыт өткізген сайын оның бойында ұмыт болған бір сезім қайта оянды, өмірге деген шынайы құштарлық. Бұрын табыс пен мансаптың соңынан қуып жүріп, өмірдің ең қарапайым қуанышын сезінуді ұмытқан еді. Ал енді Сивана даналарының ортасында ол өмір бойы іздеген нәрсесін тапқандай болды. Бұл жай ғана сапар емес еді. Бұл жаңа өмірдің басталуы еді. Джулиан өз таңғажайып сапарын баяндап отырғанда, уақыт қалай өткенін байқамай қалдым. Таң еді, қарасам кеш батыпты. Сол сәтте өзімді Гималайдың биіктерімен бірге жүргендей болдым. Сол әсем көріністерді, сол рухани өзгерісті өз көзіммен көргендей сезіндім. Бірақ бәрінен де әсерлісі Джулианның өзі еді. Оның бойындағы тыныштықпен үйлесім мені өзіне тартты. Жанымда сондай терең қанағат пен шынайы тыныштық болса ғой деп іштей қиялдадым. Бірақ өмір мені қайта шақырды. Ертең сот отырысы, жауапкершілік мені күтіп тұр. Дегенмен Джулианның сөздерімен жүрегіме түскен әсер кетпеді. Ол өз әңгімесімен менің өміріме айна ұстап, өзімді ұмытқанымды көрсетті. Бұрын мен де өмірдің ұсақ қуаныштарынан ләззат алушы едім.
Ал қазір соңғы рет қашан балаша шаттанғанымды да есіме түсіре алмадым. Менің қызығушылығымды сезген Джулиан әңгімесін жалғастырды. Сивана даналары оны жылы шыраймен қарсы алып, оның білімге деген шынайы құштарлығын байқап, өздерінің қатарынан орын беріпті. Джулиан олардың өмір салтына толығымен бой үйретті. Әр сәтін, әр ойын, әр демін олардың іліміне арнады. Бұл даналардың үйреткені кітаптан емес. Жылдар бойы терең медитация, тәртіп пен рухани ояну арқылы келген даналық еді. Ең таңғаларлығы олар бұл білімді ешқандай шартсыз, еш ақысыз, таза жүрекпен бөлісетін. Олардың ортасында отырған Джулиан өмір, ой және нағыз бақыттың мәні туралы терең әңгімелерге араласты. Біртіндеп ол жылдар бойы маза бермеген ой толқындарын қалай тыныштандыруды түсіне бастады. Күндер, апталар, айлар өте келе оның ішінде бір терең өзгеріс пайда болды. 3 апта ішінде Сиванада жүргенде оның ішінде бір нәрсе түбегейлі ауысты. Ол ең қарапайым нәрселердің өзінен ләззат алуды үйренді. Өрмекшінің тор тоқуы, түнгі аспандағы жұлдыздардың жарқырауы. Материалдық дүниеде жылдар бойы іздеген тыныштығын ол енді осы қарапайым сәттерден тапты. Бірнеше айдың ішінде Джулиан бұрын ешқашан сезбеген терең тыныштыққа бөленді. Тіпті өзінің ең табысты сәттерінде де мұндай күйді білмеген еді. Осы киелі мекенде ол өмірдің шынайы құндылығын түсінді. Енді оның мақсаты байлық не билік жинау емес. Білгенін өзгелерге көмектесу үшін қолдану еді. Жымиып тұрып ол қарапайым, бірақ терең шындықты айтты. Алдымен ақыл мен жанды нәрлендір. Сонда ғана өмірді шын мәнінде сүріп арманға жете аласың. Сол сәтте Джулиан орнынан тұрды, кететін уақыт келген еді. Кеңсе уақытым бітіп қалғанымен мен оны сәл қалуға көндіре алмадым. Сен де бұл әлемдегі әр адамда мен алған даналыққа лайықсың. Мен саған оны міндетті түрде жеткіземін, деді ол. Осы сөздерден кейін Джулиан кеңсемнен шығып кетті. Бірақ оның бейнесі бөлмеде әлі де қалғандай сезілді. Мен орнымда отырып ойға шомып қалдым. Әлемім кенет кеңейіп кеткендей болды. Өмірім қаншалықты тарылған еді. Қашан бала күнгі таңданыс пен пәктігімді жоғалттым. Сол сәтте ойыма тосын бір ой келді. Бәлкім бір күні менде Джулиан сияқты бәрін тастап әлдеқайда ұлы нәрсені іздеуге аттанармын. Осы ой жүрегімде іркіліп тұрғанда, мен кеңседен шығып күйіп тұрған күн астына бет алдым. Белгісіз сапарға қарай қадам бастым, дәл Джулиан сияқты. Кешке ол уәдесінде тұрды, менің үйіме келді. Есікті ашқан сәтте көзіме нұры ұрып түсті. Оның үстінде қып-қызыл шапан. Мұндайды мен одан бұрын ешқашан көрмегенмін. Күні бойы мен жұмысқа көңіл бөле алмадым. Оның таңғажайып хикаясының жалғасын естуге асық болдым. Міне, енді ол дәл алдымда. Ашқан құпияларын айтуға дайын тұрды. Уақыт жоғалтпай, Джулиан үйренген даналықтарын тарқата бастады. Бірақ мен тыңдап отырсам да, көңілімде бір күмән ізі қалды. Бұл шынымен сол Джулиан Ментл ме? Бұрынғыдай Гарвардта оқыған, үлкен сот істерінің шебері болған сол адам ба? Ол расында бәрінен бас тартты ма? Жоқ, әлде бұл бір ойын ғана ма? Менің күмәнімді сезгендей Джулиан жылы жымиды. Сөз айтпастан ол шайнекті алып, кішкентай кесеге шай құя бастады. Шай кесе ернеуінен асып төгіле бастады. Бірақ Джулиан құюын тоқтатпады. Төзімін таусылып, не істеп жатырсың? Кесе толып кетті ғой, дедім. Джулиан маған қарап күлімсіреді де айтты. Дәл солай. Бұл кесе толы болғандықтан, енді ішіне ештеңе сыймайды. Сенің де ақылың дәл осындай. Өз сенімің мен күмәніңе толы. Егер жаңа нәрсе үйренгің келсе, алдымен санаңды босатуың керек. Бұл сөздер мені найзағайдай ұрды. Күмәнім сейілген сәтте Джулиан Сивананың данышпандарынан үйренген ең ұлы сабағын айта бастады. Өміріндегі ең терең ілімді. Ол көзін жұмып, Гималайға қайта оралғандай болды да, маған да көзімді жұмуды өтінді. Елестет, деді ол. Сен ғажайып бақ ішінде тұрсың. Жасыл шөп, түрлі түсті гүлдер. Жаныңды тыныштық кернейді. Уақыт тоқтап қалғандай. Бұл жердің сұлулығына иеліктейсің. Кенет көзіңе бір таңғажайып нәрсе түседі. Бақтың дәл ортасында биік қызыл маяк тұр. Түсінуге үлгермей жатып, кенеттен қатты дүрсіл естіледі. Есігі тарс ашылып, ішінен алып денелі сума балуаны шыға келеді. Үстінде тек жіңішке жібек белбеу ғана. Ол бақ ішінде бағытсыз жүріп келе жатып, аяғы көгал астындағы ескі алтын сағатқа тиеді. Сол сәтте балуан жерге құлап,
Қимылсыз, ес-түссіз жата қалады. Бірнеше минут өтті. Кенет ол терең тыныс алды, сезімдері оянды. Ауада гүлдеп тұрған раушандардың жұпар иісі аңқып тұрды. Күші қайта жиналып, ол орнынан тұрып, айналасына жаңаша көзқараспен қарады. Кенет бұталардың арасынан жіңішке бір соқпақты байқап қалды. Сол соқпақ күн сәулесінде жарқыраған алмас тастармен көмкеріліп жатқан еді. Еш ойланбастан Сума балуаны сол соқпақпен белгісіз бағытқа қарай қадам басты, бірте-бірте көкжиекке сіңіп жоғалды. Мен көзімді аштым да Джулианға таңырқай қарап қалдым. Бұл не деген оғаш әңгіме? Сен Гималайға дейін барып, осыны есту үшін ғана бардың ба? Дедім, күмәнімді жасыра алмай. Джулиан күлді. Дәл осы сұрақты мен де данышпаннан алғаш естігенде қойған едім, деді ол. Бірақ сәлден соң жүзін байсалдылық басты. Мен ол кезде байқамаған нәрсені сен де қазір байқамай тұрсың. Бұл әңгімеде өмірдің 7 мәңгілік қағидасы жасырылған, деді ол. Сол сәтте мен шын сабақ енді басталатынын түсіндім. Джулиан терең тыныс алып сөзін жалғастырды. Мен саған айтқан оқиғаның ішінде өмірдің ең қуатты 7 қағидасы бар, деді ол. Мен мұқият тыңдадым. Ол әр қағиданы бір-бірлеп түсіндіре бастады. Бірінші қағида, ойыңды меңгер. Бұл әңгімедегі бақ сенің санаңды білдіреді, деді Джулиан. Егер сен өз ойыңды баптап, жақсы оймен суарып отырсаң, ол қиялыңнан да асып гүлденеді. Ал егер күмән мен теріс ойға жол берсең, ішкі әлемің күйзеліске толы қу далаға айналады. Бағбан қалай арам шөпті жұлып, тұқымын таңдаса, сен де санаңа қай ойды өсіретініңді саналы түрде таңдауың керек. Оптимизм мен алғыс сезімін неғұрлым көп өсірсең, жан тыныштығы мен өмір қуанышын соғұрлым мол сезінесің. Екінші қағида, мақсатыңды ұстан. Әңгімедегі маяк өмірдегі бағыт-бағдарыңды, яғни мақсатыңды білдіреді, деді ол. Қараңғы теңізде кеме жол нұсқағандай, айқын мақсатта сені өмірдің дауылдарынан өткізеді. Өмірде нені шын қалағаныңды анықтап, оған табандылықпен ұмтылу ең үлкен міндетің. Табыстың келуі уақыт алуы мүмкін, бірақ берік мақсат жолдан тайдырмайды. Алайда ынта жігердің өзі жеткіліксіз. Міндетті түрде 5 қадамды орындау керек. Бірінші қадам. Мақсатты көз алдыңа елестет. Армандарыңды және олардың жемісін анық көр. Бұл саған шабыт береді. Екінші қадам. Өзіңе оң қысым жаса. Жолдан таймауға өзіңді жауапты ет. Үшінші қадам. Мерзім белгілі. Уақыты жоқ мақсат жай арман ғана. Қашан жететініңді анықта. Төртінші қадам. Мақсаттарыңды жазып жүр. Күн сайын оқып, назардан тастама. Бесінші қадам. 21 күн ережесі. Жаңа әдетті 21 күн бойы үзбей қайтала. Сонда ол дағдыға айналып, табыс өзінен өзі келеді. Үшінші қағида, кайдзен үздіксіз даму күші. Сума балуаны жапондық кайдзен философиясын бейнелейді. Ол үздіксіз үйрену мен өзін жетілдіру дегенді білдіреді, деді Джулиан. Сума балуаны тәртіп арқылы шарықтау шегіне жетсе, бізде өмірде сондай тәртіпті қалыптастыруымыз керек. Қиындықтар болады, кедергілер кездеді. Бірақ қорқынышты жеңіп, дамуға ұмтылған адам ешқашан жеңілмейді. Төртінші қағида, ұсақ әдеттердің күші. Суманың жіңішке сымнан тоқылған белбеуі терең мағынаны білдіреді. Бір жіңішке сым әлсіз көрінуі мүмкін, бірақ бірнешеу бірігіп, берік арқанға айналады. Сол сияқты өмірдің үлкен өзгерістері де кішкентай, бірақ тұрақты күнделікті әдеттерден басталады. Таңертең ерте тұру, дұрыс тамақтану, алғыс айту, бұлар ұсақ нәрсе болып көрінуі мүмкін. Бірақ уақыт өте келе, дәл осы қарапайым әдеттер біздің кімге айналатынымызды қалыптастырады. Әрбір жақсы әдет, қаншалықты кішкентай болса да, үлкен мақсатқа үлес қосады. Бесінші қағида, уақытыңды құрметте. Оқиғадағы алтын сағат бұл уақыттың символы. Уақыт ең қымбат қазынамыз. Бай болсын, кедей болсын, бәріне бірдей тәулігіне 24 сағат берілген. Табысты адамдар мен қарапайым адамдардың айырмашылығы осы сағаттарды қалай пайдалануында. Еріншектік дамудың ең үлкен жауы. Уақытты басқару тоқтаусыз жұмыс істеу емес, өмір мен жұмыстың, қарым-қатынастың және ішкі тыныштықтың арасындағы тепе-теңдікті табу. Егер уақытымызды қадірлемесек, ол үнсіз өтіп кетеді, қайта оралмайды. Алтыншы қағида, риясыз берудің қуанышы. Оқиғадағы раушан гүлінің иісі мейірім мен жақсылықтың белгісі. Ежелгі Қытай нақыл айтады, гүл сыйлаған адамның қолында әрқашан оның жұпар иісі қалады. Нағыз қанағат материалдық байлықта емес, өзгелердің өміріне жарық сыйлауда. Сондықтан да әлемдегі ең табысты адамдар қайырымдылықпен айналысады. Олар біледі, шынайы байлық беру арқылы келеді.
Өз пайдаңды ойламай, біреуге көмектескен сәттегі қуаныш сөзбен айтып жеткізгісі сезім. 7-ші қағида, қазіргі сәтте өмір сүру. Оқиғадағы жарқыраған гауһар тастармен көмкерілген соқпақ өмірдің ұсақ сәттерінің сұлулығын білдіреді. Көп адамдар өмірін өткенге өкініп немесе болашаққа уайымдап өткізеді. Сөйтіп, ең маңыздысы қазіргі сәтті сезінуді ұмытады. Бақыт артынан қуып жететін нәрсе емес. Ол айналаңдағы ұсақ қуаныштарда жасырылған. Досыңмен ішкен шайда, табиғаттағы тыныш серуенде, немесе сүйікті адамдардың күлкісінде. Табыстың бағасы ешқашан қуаныш болмауы керек. Қандай биік мақсат қойсаң да, оған барар жолда өмірдің өзін сезінуді ұмытпа. Юлиан сәл үнсіз қалып, терең әрі сабырлы көзқараспен маған қарады. Осы 7 қағида менің өмірімді өзгертті, деді ол. Енді олар сенің өміріңді де өзгертуге дайын. Юлиан Мантылдың сапары тек жеке өзгеріс туралы емес. Бұл өмірдің шынайы мәнін табу туралы жол. Сивананың данышпандарынан ол үйренді, табыс иелігінде не барында емес, өмірді қаншалықты терең сезіне білуде. Ол тапқан 7 қағида әр қайсымыздың өмірімізді өзгертуге қабілетті. 1. Ойыңды басқа. Өйткені сенің ойың шындығыңды қалыптастырады. 2. Мақсатыңды тап. Айқын бағыт сені шынайы табысқа жетелейді. 3. Үздіксіз үйрен. Өсу шеберліктің кілті. 4. Күшті әдеттер қалыптастыр. Күн сайынғы кішкентай жетістіктер үлкен нәтижеге әкеледі. 5. Уақытыңды қадірле. Әр сәт өмірдің ең қымбат сыйы. 6. Риясыз бер. Нағыз қуаныш өзгелерге көмектесуден туады. 7. Қазір өмір сүр. Өйткені бақыт мақсат емес, жолдың өзі. Бұл сабақтар тек Юлиан үшін емес, бәріміз үшін. Енді өзіңнен сұра. Осы қағидаларды сен қалай қолданасың? Өміріңнің мағынасын, қуанышын және мақсатын қалай арттырасың? Есіңде болсын, білім тек қолданылғанда ғана күшке айналады. Түсіну жеткіліксіз, оны өміріңде жүзеге асыру керек. Егер осы аудио кітап саған шабыт берсе, қай сабақ жүрегіне ең қатты әсер еткенін жаз. Пайда таптың ба? Онда лайк басып бөлісуді және жазылуды ұмытпа. Өйткені білім бөлісілген кезде ғана әлемді өзгертеді. Үйренуді жалғастыр. Өсуді тоқтатпа. Және есте сақта, ең бай адам көп дүниеге ие болған емес. Ең терең қанағат пен тыныштық тапқан адам.